Баршаңызға қайырлы күн, сіздермен Сағыныш. Бүгін қойдың ішек қарнын тап-таза қылып тазалау өзімнің әдісімді көрсететін боламын. Жалпы көп қыз-келіншектер білгенмен әркімнің әдіс-тәсілі әртүрлі болады. Ал бұл ең оңай әдіс. Біреулер тұзға бір күнге салып қойып жатады, біреулер ақ борға салып тазалап жатады, ал біреулер коламен тазалап жатады. Жалпы ең оңай тәсілі, уақытты да алмайтын, қайнап тұрған ыстық суды осылай қарынның үстіне құятын боламыз. Және кішкене тұз саламыз. Міне видеода көргендеріңіздей барлығы сыпырылып алып жатыр. Тіпті пышақпен де жайлап сырып отырсаңыз барлығы алынып қалады. Егер де жер үйде тұратындар болса, мүмкіншілік өте көп. Осы қарынды ішіне қарай айналдырып, ішіне жаңағы қырық қалташасы бар ұсақ бөліктерін салып, қайнап тұрған ыстық суды құйып, аузын қолымен жауып, кішкене шайқасаңыз, барлығы ішінде сыпырылып түсіп қалатын болады. Бірден уақытыңызды алмайды. Ал менде ондай мүмкіндік болмағаннан кейін осындай үйде табақтың ішінде тазалап жатырмын. Соның өзінде ыстық су құйғаннан кейін барлығы оңай міне алынып жатыр. Бұл әдісті көпшілік біле білсе де, білмейтін қыз-келіншектер де бар. Сол кісілерге осы ең оңай тазалау әдісін бөлісуді жөн көрдім. Міне біздің қарнымыз аппақ болып тап-таза болып шықты. Кішкене қалып қойған жерлер болса, пышақпен қырып жібереміз. Басқа да бөліктерін міне осылай тазалап шығамыз. Ыстық су құйғаннан кейін барлығы өзімен өзі ақ тек оп-оңай сыпырылып түсетін болады. Енді ең қиындау бөлігі мына 40 қабат. Әр қабатын бөлек-бөлек осылай тазалағаннан кейін тағы да бір тексеріп шығамыз. Қалып қойған жерлер болса, барлығын пышақпен қырып алып тастаймыз. Тазалап алған қарындарымызды тағы бір жуып жіберіп, енді үстіне тұз салып, су құямыз. Және осы тұзды суда 10 минутқа қалдырамыз. Енді осы тұзды суда тұрғаннан кейін, кішкене иісін кетіру мақсатында үлкен лимонды бөліп, ішіне лимонның шырынын сығып құятын боламыз. Осы лимон шырынын құйғаннан кейін 20-30 минутқа қалдырған дұрыс. Шекті мен осылай карандаштың көмегімен сыртына қарай барлығын айналдырып алдым. Енді шегімізді айналдырып алғаннан кейін шетін осы видеодағыдай түйіндеп өріп алатын боламыз. Осы шекті 2 қабаттап өрсеңіз де болады. Енді осылай қуырдаққа турай береміз. Өте ыңғайлы. Достар, каналға тіркелмесеңіздер келіп, қоңыраушаның үстіне басып қойыңыздар. Енді осы дайын болған тазаланған ішек қарындарымызды орташа отта жұмсарғанша пісіріп аламыз. Оттың астын байқаңыздар, әйтпесе қатты болып қатайып кететін болады.